Назарбаев университеті әлемдік беделге ие болуды көздейтін Қазақстандағы жоғарғы оқу орны. Мен оның бас ғимаратындамын. Әдеттегі шулы жерде бұл жолы өте тыныш. Өйткені профессорлар мен студенттер үйден оқып жұмыс істейді. COVID-19 бұл екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі білім саласындағы ең үлкен күйзеліс. Пандемия біздің жоғарғы білім туралы түсінігімізді қалай өзгертеді? Бұл туралы Назарбаев университетінің ректоры Шигео Кацу Мырза өз ойын бөліседі. Кацу Мырза, COVID-19 соңғы 50 жылда білім берудегі ең жойқын құлдырау болып отыр. Әлемдегі 1 миллиард адамның білім алуына кедергі келтірді. Пандемия жоғары білім берушілерге ең қиын сынақ болды. Бұл жағдайға байланысты Назарбаев университетінде қандай өзгерістер енгізілді? Response of the Nazarbayev University so far. Of course, 2020 has been a pretty. Әрине, 2020 жыл өте қиын жыл болды. Жақында Дүниежүзілік банк мәлімдеме алаңдатты. Оған сәйкес бір жылдай уақыт бойы сапалы білім алмаған балалар бүкіл ұрпақтың болашақ өнімділігіне әсер етеді. Дүниежүзілік банк тіпті Қазақстан сияқты экономикалар үшін болашақтағы шығынды бағалауға тырысты. Болжам қуантарлық емес. Білім беру проблемаларына байланысты өнімділіктің төмендеуінен болатын шығын жылына 2 миллиард долларға жетеді. Екінші жағынан университеттер COVID-тен бұрында күрделі мәселелерге тап болған еді. Пандемияға дейінде цифрлық трансформация университеттердің басқа ұйымдармен бәсекеге қабілетті болуына әсер ете бастады. Бұл тек жоғары оқу орындары ғана емес, цифрлық дәуірде сертификаттауды, біліктілікті арттыруды қамтамасыз ететін ұйымдар. How universities would compete with other organizations that are not necessarily higher education institutions, but provide skills, certificate, and so forth, the digital age. You also have Coursera сияқты жаппай онлайн курстар бар. Оларда мықты бәсекелестік айналуда. Бұл COVID-тен бұрын басталды, бірақ пандемияға байланысты бәрі интернетте отыруға мәжбүр. Already started to happen prior to COVID. But with the fact that everybody has been, you know, forced to shift to online mode, for instance, in our мысалы, біз бір мезгілде 750-ге жуық курсты онлайн режимге ауыстырдық. Бұл мұғалімдер мен студенттер үшін күрделі мәселелер тудырды. Көктемде осы жағдайдан аман-есен өтуге тырыстық. Жазда жүйені жетілдіруге тырыстық. Осы күзде біз онымен байланысты тәуекелдерді ескере отырып, онлайн жүйеге ену керек деген шешімге келдік. Көктемгі семестрді біз онлайн режимде жалғастыратын шығармыз. Ең жақсы жағдайда екеуі аралас болуы мүмкін, бірақ бұл тек болжам. You know, we early on decided that we have to go online given the risks involved, and probably I think in the spring semester we will also continue with an online mode, and at best we may have a hybrid, but most likely online. And this, бұған дейін айтып өткенімдей біраз түзету жұмысы жүргізілді. Біз курстарымыздың сапасына үнемі алаңдадық. Профессорлар мен студенттердің өзара әрекеттесуі және оны интернетте қалай жасау керектігі де маңызды болды. Бұл тек оқу материалын ұсынумен ғана байланысты емес. So it's not just delivering the same course material video-wise. So professors, faculty has to constantly think about. Профессорлар үнемі сабақты қалай қызықты өткізуге болатыны туралы ойлануы керек. Олар студенттерді қызықтыра алуы тиіс. Өйткені студенттердің жанында бауырлары, отбасы мүшелері бар. Оларға да компьютер қажет болуы мүмкін. Euphemistically, studying conditions. You know, they have their siblings to cope with, maybe people in the family are competing for computer time and all of these things. Even the provision of internet. Бұған қоса интернет сапасына кепілдік берілмейді. Көптеген проблемалар бар және олар барлық елдерге әсер етеді. Бірақ әрине телекоммуникациялық инфрақұрылым аз дамыған дамушы елдерде бұл қосымша проблемаға айналады. Telecom infrastructure is less developed, becomes an additional challenge.
Кацу мырза, білім ең маңызды мәселелердің бірі. Алайда білімнің баршаға бірдей қолжетімді болмауы айтарлықтай теңсіздік тудырады. Сіздің ойыңызша пандемия теңсіздікті әлде қайда күшейте ме? Yes, you're absolutely right, and this is what is constant. Yeah, сіз өте дұрыс айтасыз. Біз бұл туралы үнем ойланамыз. Қол жетімділігі жоқ халықтың әлеуметтік осал топтарын қалай қолдауға болады? Біз бұл алшақтықтың артуына жол бермеуге және алдын алуға тырысып жатырмыз. Біз ноутбуктарды студенттерге таратып береміз. Кең жолақты интернетке ақы төлеу арқылы студенттерге, оған мұқтаж жандарға қаржылай қолдау көрсетуге тырысамыз. Азық-түліктің орнына кең жолақты интернетке ақы төлейміз. Оларға интернетке қол жетімді болу үшін біз шағын модемдер жіберуді қарастырып жатырмыз. Considering sending out dongles, the so-called, dongles that access, so that people have access, better access. Біз үнемі бизнес жүргізудің жаңа тәсілдері туралы ойлануымыз керек. Сіз өте дұрыс айтасыз, цифрлық алшақтық жоғары білімге әсер етеді. Бірақ мені бастауыш және орта мектептер әлдеқайда қатты алаңдатып отыр. Both at the high education level, but I'm really concerned more at the primary, secondary school level. Қазіргі Назарбаев университетінің студенттері Z-ұрпағына жатады. Яғни адамзат тарихындағы цифрлық технологиялар мен техниканы жетік меңгерген ұрпақ. Олар алдыңғы буынға қарағанда бұл өзгерістерге төтеп берудің тиімді жолын таба ма? Интернетке шығу тұрғысынан қарасақ, расымен де солай деп ойлаймын. Бірақ олар технология саласында жақсы жұмыс істейді. Бірақ әлеуметтік өзара әрекеттесу әлі де маңызды. Of course, the social interaction still is something that defines, I think that hasn't really changed from our times. Менің ойымша, бұл бұрынғы кезден бастап өзгерген жоқ. Студенттік өмірді бірлікті сезіну керек. Студенттер психологиялық тұрғыдан зардап шегуде деп ойлаймын. Some of the biggest costs that we see around, and that affects obviously also psychologically many students. Сіз наурызда онлайн оқыту және бағалауға күрт ауысу туралы айттыңыз. Өзіңіз айтқандай, бұл көзді ашып жұмғанша болды. Және жоғары білім саласының мықты және осал тұстарын көрсетті. Назарбаев университетінің тәжірибесі қандай болды? Және бұл жалпы білімге қалай әсер етеді? Білім беруді қайта қарастыратын уақыт келді ме? Is it time to rethink education? Well, yes. The answer would be yes. Дәл солай, пандемия барлығын цифрлық жүйеге көшуге мәжбүр етті. Бұл біз жоғалтқымыз келмейтін серпін. Бетпе-бет оқытуды технологиялық және цифрлық прогрестің артықшылықтарымен оңай үйлестіре алатынымызға көз жеткізу керек. Сондықтан бұл үлкен сынақ болады. Жалпы алғанда білім беру жүйесі қазірдің өзінде мұғалімнің баяндау тәсілінен алшақтап, оқушыға бағытталған білім беру ортасына көшуге тырысуда. Оқушы басты назарда, ал мұғалімдер, ата-аналар қолдау тобына айналады. Студенттердің білім алуына үлес қосады. Цифрлық құралдар уақыт өткен сайын маңызды бөлікке айналуда, бірақ білім беру бұл тек цифрлық дағдылар ғана емес, бұл адамның жан-жақты дамуы және нәрестеден баладан жас өспірімнен ересекке ауысу кезіндегі көмек. Telling or talking to the students, be it in primary education or secondary education. Когнитивтік дағдыларды дамыту болып табылады. Сондай-ақ эмоционалдық дағдылар арқылы қоғамда толыққанды азамат болуға мүмкіндік беріледі. Осыған байланысты білім берудің барлық сегменттері алға жылжуы керек. Бұл проблемалар өзгермейді, оларды шешу тәсілі өзгереді. Support team in some ways and facilitate the learning for the student. Mr. Katsu, well, some 40 years ago. Шамамен 40 жыл бұрын, мүмкін одан да аз уақытта, университет тәмамдау өмір бойына жұмыс табуға мүмкіндік берді. Әлем бұрынға қарағанда тезірек өзгеруде. Ол саяси, экономикалық, экологиялық, технологиялық және әлеуметтік жағынан дамып келеді. Осы жылдам өзгеріп жатқан әлемде бізге қандай дағдылар көмектеседі? That will help us thrive in this fast changing world. We call this fast-changing world also. Біз бұл қарқынды әлемді VUCA әлемі деп атаймыз. VUCA әлемі үнемі құбылмалы, неғұрлым болжамсыз, күрделі, түсініксіз. Ever more volatile, ever more unpredictable, ever more complex, and ever more ambiguous. Boundaries are not clear. So this VUCA world.
тарих әлем әрдайым осылай болады деп айтатын шығар. Бірақ біз өзгеріс қарқыны үдей түсетінін және тұрақтылық оданда үлкен екенін сеземіз. Бұл көбінесе белгісіздікке, геосаяси және саяси, сонымен қатар технологияға байланысты. A lot of it because of the uncertainties, geopolitical uncertainties, political uncertainties, as you said, but also technology and its impact. What are then the skills that you need in order? Сондай-ақ университеттердің үшінші санаты болады. Олар еңбек нарығында өмір сүрудің негізгі дағдыларын үйретуге көп көңіл бөлмек. Америка Құрама Штаттарында бұлар қауымдастық колледждері деп аталады, ал Қазақстанда колледждер. Табысқа жету үшін сізге қандай дағдылар қажет болады? Жұмыс берушілердің талабын қарасаңыз, бұл міндетті түрде кәсіби дағдылар емес. Оларды цифрлық ортада жетістікке жеткізуге үйренуіңіз керек. Бірақ бұл дағдылар, егер өмір бойы білім алу арқылы жетілдіріліп отырмаса, ескіріп қалады. Студенттер сыни көзқараспен, эмпатиямен және шығармашылықпен, жаңашылдықпен айналысуы керек. Мұндай жұмсақ дағдылар адамдарға машиналардан басым болуға жағдай жасайды. Different from machines. So the эмпатия, сыни тұрғыдан ойлау, үнемі жетіліп отыру және эмоционалды интеллект. Осы дағдылар маңызды. Mr. Katsu, you have just rightly mentioned that emotional intelligence, empathy, сіз айтқандай, эмоционалды интеллект, эмпатия, креативтілік сынды адамның табиғи қасиеттері бізге пандемия кезінде көмектесті. Бірақ цифрлық дәуірде білімнің көп бөлігі интернеттен алынады. Ал шығармашылық, эмпатия сынды қасиеттер адамның өзара әрекеттесуі арқылы дамиды. Технологиялық даму, желілік оқыту және студенттер арасындағы эмоционалды интеллектінің даму арасындағы тепе-теңдікті қалай сақтауға болады? Where do we find this balance of technological development and online learning, as well as developing emotional intelligence in the students? That's why the engagement factor is so important, no? Сондықтан ынталандыру факторы өте маңызды. Онлайн режимде оқыту дегеніміз камера арқылы бір сабақ өткізу ғана емес. Сіз оқытушы және профессор ретінде қалыптасуыңыз керек. Әр түрлі дағдыларды дамыту керек. How do you make things relevant for the student on the other side of the screen? And it requires new engagements. Экранның ар жағында отырған оқушының тақырыпқа деген қызығушылығын қалай арттыруға болады? Бұл өзара әрекеттесу дағдыларын, эмоционалды дағдыларды үнемі жетілдіріп отыруды талап етеді. Antenna out all the time. You have to try to personalize things. No, even if it's 20-30 people. 20-30 немесе 50 адам болса да, сіз бәрінің жеке назарын аударуға тырысуыңыз керек. Оқытушы әр сұраққа дайын болуы қажет. You have to stay open for Q&A sessions and so. And obviously we do hope. Әрине, адамзат пандемияны жеңіп, студенттер қайта оралады деп үміттенеміз. Кампуста студенттерсіз өте көңілсіз. We can bring our students back. The campus without students is really sad place. Бұған дейін шулы жерде мұндай тыныштық бір түрлі сезіледі. Иә, өте бос. Пандемия кезінде университет студенттерінің карьералық талғамы өзгерді ме? Мамандықты зерттеу бағыттарындағы өзгерістерді байқадыңыз ба? Басқа университеттер студенттердің медициналық зерттеулерге, әсіресе вирусология, эпидемиологияға деген қызығушылығының артқанын айтады. Сіз Назарбаев университетінде жаңа тенденцияларды байқадыңыз ба? Are there any new trends spotted here at the Nazarbayev University? It's a little bit too early to tell. Бұл туралы айту әлі ерте. Зерттеу тұрғысынан COVID туралы жаңа зерттеу бар. Бұл пәнаралық тәсіл. Бізде ғылыми премияларға ішкі байқау бар. So it's interdisciplinary. We have internal competition for awards and so research awards. And, you know, our research scientists, faculty and so their research
Біздің ғалымдар мен педагогтар эпидемиологиядан антиденелерді зерттеу, вакциналар, ковидтің қоғамға әсеріне дейін зерттеуде. Біз қазір үкімет қолданатын аймақтық жүйені жасадық. Жасыл аймақтарды сары немесе қызыл аймаққа қандай жағдайда ауысу керектігін анықтайтын тәсілдер жасалды. Эпидемиологиялық модель де жасалды. Оны үкіметпен бөлістік. Біз студенттердің оны қалтқысыз ұстанатынын көреміз. Әлеуметтік, гуманитарлы ғылымдарға деген қызығушылық артты деп ойлаймын. Өйткені студенттер тек практикалық білім туралы ойланбайды. Жағдай оларды да алаңдатады. Бұл сауалға бір жылдан кейін нақты жауап бере аламыз. Мұнда студенттердің 65% дерлік техникалық мамандықтар бойынша оқиды. Мені осы саладағы мамандардың Қазақстаннан кетіп жатқан алаңдатады. Олар өкінішке қарай өз дарындарын іске асыруға мүмкіндік болмағандықтан елден кетіп жатыр. Нарықты жеткілікті мөлшерде кәсіп қойларымен қамтамасыз ете отыра, олардың өз потенциалын іске асыру үшін қажет мүмкіндіктерді қамтамасыз ету жолдары қандай? But then the market can provide enough outlet for their talent. Exactly. Yes, it's a big challenge. And the last. Я бұл үлкен сынақ. Біздің Назарбаев университетінде әр түрлі саладағы жоғары білікті мамандарды даярлап, олардың шетелге кетіп қалғанын қаламаймыз. Professionals in various areas and then see them gone. Yes, absolutely. Қазақстан бұл always have a challenge. Өндірістің индустриалды орталығына айналу Қазақстан үшін әрқашан қиын болады. Қытаймен, Шығыспен немесе дамып келе жатқан Үндістанмен бәсекелесу өте қиын. Бірақ Қазақстанда ми бар. But Kazakhstan has brains. And brains means we can start to focus on the high value. Демек, Қазақстан жоғары табысты жобалауға, инженерлік өнімдер шығаруға ден қоя алады. Біз осыған ұмтыламыз және ол үшін инженерлік, компьютерлік дағдылар мен шығармашылық үйлесім табуы керек. Сондықтан біз университетте біздің инновациялық кластерімізді дамытып жатырмыз. But also creativity and human empathy skills. So it's very, you know, broad based. And you know, that is also why we are so keen to develop around the university our innovation cluster. Hopefully we will in future. Біз Астана деп аталатын бизнес қалашығымызға жер бөлдік. Бұл тек үкіметтің ақшасына сенбеу үшін жасалып жатыр. Болашақта технологиялардан, жеке сектордан және қаржыландырудың басқа да шығармашылық тәсілдерінен ақша табуға, сондай-ақ ғылыми зерттеу және тәжірибелік конструкторлық жұмыстарды жүзеге асыруға, компаниялар тартуға үміттенеміз. Companies to do their research and development work here, or our own graduates to set up shop there, and so now we do it on a small scale at our technopark and so. But біздің түлектерімізге сауда компанияларын құру үшін біз оны технопаркымыздың көмегімен шағын көлемде жасаймыз. Егер біз жас кәсіпкерлерді компанияларды құруға шақыратын эко жүйе құра білсек, кеңейту мақсатында жұмыс істеп тұрған компанияларды тарта аламыз. So where we are able to bring in established companies to do the research development, where we have a vibrant interchange exchange between, you know, professors, scientists. Бұл жерде профессорлар, ғалымдар, жас кәсіпкерлер, студенттер мен бизнесмендер арасында белсенді алмасулар болады. Көптеген жағдайда бұл әлемдегі, ақыштағы, Европадағы, Кремний алқабындағы табыс құпиясы. Қазақстан бәсекеге түсу үшін идеялармен бәсекелесуі керек. Сонымен қатар Қазақстанның ашық қалуы да маңызды. For Kazakhstan to compete, it has to compete on this with the ideas and brains. That's increasingly clear. But it's also therefore important that Kazakhstan stays open. With 18 million people. Қазіргі әлемде 18 миллион халқы бар. Қазақстан бәсекелес болу үшін тым шағын. Бірақ егер біз Орталық Азиядан, Еуразиядан және басқа жерлерден ең жақсы таланттарды тартып, ғылыми зерттеулер мен цифрлық серіктестер құралсақ, онда біз 18, 20, 30, 40, 70 миллион адамның ақыл ойына жүгіне аламыз. Digital means. Then
we can draw on the brains not of 18 million people, hopefully of 20, 30, 40, 70 and so on. And that is what makes it interesting. And so the more we can create. Біз қоршаған ортаны неғұрлым жақсы жасасақ, соғұрлым көп адамдар Қазақстанға келуге талпынады. Осының арқасында білімді жастар елден кетпейді. You know, it's a great place to be. That's what we want to be. Then I think the issue of brain drain and so will start to reverse. Кацу Мырза, сіз жақында берген сұхбаттарыңыздың бірінде Назарбаев университетінің екі негізде құрылғанына өте мақтанатыныңызды атап өттіңіз. Біріншісі, еңбектенудің арқасында оқуға түсу. Екіншісі, академиялық адалдық. Неліктен бұл екі ұстаным Қазақстан үшін ерекше маңызды? Well, it's important because бұл өте маңызды. Өйткені біздің міндетіміз әлемге танымал зерттеу университеті болу. Зерттеу мен адалдық ең өзекті. Integrity has to be there from the very beginning. And it starts with our. Бұл фаундейшн бағдарламасының студенттерінен басталады, бірақ әрине бакалавриат пен магистратурада да бар. Сондықтан академиялық адалдық өте маңызды. Бірақ академиялық адалдық тек қосымша өнім емес. Ол сіздің жеке адалдығыңыздың бір бөлігі болуы керек. Ал адамның еңбектенуіне негізделу бұл тың көзқарас. And merit based is a different lens of it, you know. You want people to be able to compete. You want people to compete on what you would call біз студенттердің бәсекеге қабілетті болғанын және тең жағдайда бәсекелес болғанын қалаймыз. Бізге бай отбасыдан шыққан адамдар қажет емес. Олар бәрімен бірдей бәсекеге түсуі керек. Сондықтан біз жеке бастың адалдығы мен құндылықтарына көп көңіл бөлеміз. You know, the one with more merit in a way come in and progress. But having said that, it's not competing at all costs, no, obviously. And that's why we put so much emphasis on personal integrity, on, you know, values. And so, but, you know, We want to make sure that түлектерде, қоғамда, Назарбаев университетінің дипломына қарап, оның мықты, адал маман екенін бірден түсінетіндей болса дейміз. Назарбаев университетінің түлегі сол дипломға лайық болса дейміз. Бұл университет үшін де, қоғам үшін де үлкен құндылық тудырады. Because they earned it. Fair and square. And that creates also more value both for the university but also for society. Кацу Мырза, сіз осы университетті дамытуға 10 жыл уақытыңызды бөлдіңіз. Сіз оны басынан бастап басқарғансыз. Нені мақтан тұтасыз? To see what am I most proud of? Әр күннің өзіндік қиындықтары болады. Менің ойымша 10 жылдан кейін Назарбаев университеті заманауи университет ретінде танылды деп айталамыз. Бұл мұғалімдердің, менің әріптестерімнің, әкімшіліктің, студенттердің қажырлы еңбегінің арқасында мүмкін болды. Назарбаев University is on the map. It is recognized as a university, properly functioning and so modern university. And we've been able to біз еліміздегі орта мектептердің үздік түлектерін жинай алдық. Біздің мұғалімдеріміз білікті. 10 жыл ішінде біздің түлектер ерекше көзге түсетініне сенімдімін. Біздің зерттеулеріміздің нәтижелері, инновациялар Қазақстанда да, шетелде де айқын көріне бастайды. During the course of the next 10 years, our graduates will start to make their mark. And our research. Осылайша біз алғашқы 10 жылда берік негіз қаладық. Әдетте үлкен серпін, содан кейін байыпты қадам, одан әрі тағы серпін болады. So we just laid in some ways over the first 10 years of foundations. Біз бірінші серпін мен қадамның арасындамыз. Алдағы 10 жылдық бізге қаншалықты жетістікке жететінімізді көрсетеді. Алдағы 10 жылдыққа жоспарларыңыз қандай? We will emphasize increasingly obviously the біз аспирантураға және зерттеу жағына көбірек көңіл бөлетін боламыз. Мен атап өткендей, біз шетелдік студенттерді көбірек тартқымыз келеді. By 2025 we even
2025 жылға қарай, тіпті алыс болса да біздің студенттердің 10% шетелдік болса жақсы болар еді. Setting our marks as a research university, so we want to start to show up. Әрине, біз зерттеу университеті ретінде өз орнымызды иеленіп, рейтингте көріне бастағымыз келеді. Our innovation cluster starts to take off. The seedlings of Silicon East, maybe. Hopefully. Hopefully type. We want to really contribute and make sure that. Біз өз үлесімізді қосып, Қазақстан астанасын оқу мен ғылыми орталыққа айналдырғымыз келеді. Сонымен қатар медициналық және ішкі туризмді дамыта аламыз. Мұның бәрі Нұрсұлтан қаласының аймақтық магнитке айналуына ықпал етеді деп сенеміз. Осының арқасында бүкіл әлемдегі жастар осында келгісі келеді. Бұл менің алдағы 10 жылдықты қамтыған болжамым мен жоспарым. That would be my ambition for the next decade. I've met with some faculty members also. Кацы Мырза, мен Назарбаев университетінің мұғалімдерімен, түлектерімен, зерттеушілермен жиі кездесемін. Олар сіздің адами қасиеттеріңізге тәнті. Сіз мұны қалай түсіндірер едіңіз? How would you explain that? I don't know, you would have to. Мұны олардан сұрау керек шығар. Менің ойымша, көптеген адамда Жапон бұл университетті неге басқарады деген сауал туындайды деп ойлаймын. Japanese is heading this university, I think it starts with that. But I think бұл Назарбаев мырзаның қаншалықты көз ашық екенін көрсетеді. How open-minded Mr. Nazarbayev has been. Бұл оның идеясы. Ол осы университеттің флагмандық зерттеу университеті болғанын қалап, оны жасауды сырттан келген адамға сеніп тапсырды. And to entrust somebody, you know, from outside, the task of building it up, and so it takes a lot of. Ол үшін үлкен батылдық пен сенімділік қажет. Бұл көптеген адамдарды қызықтыратын шығар. That probably adds to the questions and the fascination of many people, I guess. Көп рахмет. Рахмет.